Қаладағы Ерменов жеке кәсіпкерлігі мен Кублей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арасындағы дау жоғары сотқа дейін жетті. Сауд әкімшілігі құрылыс компаниясы санитарлық қорғау аймағын сақтамады деп сотқа жүгінген болатын. Бүгінде сот процесі жүріп жатыр. Оның шешімі шықпай, даулы мәселеге қатысты заңгер Бақытжан Базарбек әлеметтік желідегі парақшасына жазба жариялады. Онда ол облыс және қала басшыларына сыбайлас жемқорлық қылмысын жасады деп айып тағып, әкімге қарсы петиция қалдыруған деген. Осыған орай, бүгін қала әкімінің орынбасары Асқат Құлбаев бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне түсініктеме берді. Остан бір жыл бұрын Ерменов жеке кәсіпкерлігі Цилковский бір мекен жайы бойынша көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысын бастаған еді. Нысандары бой көтеріп, жұмысы аяқтала келгенде көршілес қонған Кублей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылыс компаниясын заң талаптарын бұзды деп сотқа берді. Шиеленіскен мәселе әлі де шешімін таппай келеді. Осы дау төңірегінде заңгер Бақытжан Базарбек әлеуметтік желідегі парақшасында жазба жариялады. Жазбада ол облыс әкіміне қатысты сыбайлас жемқорлық қылмысын жасады деген айып таққан. Әлеметтік желдегі жазбада әрі сыбайлас жемқорлық қылмысын жасады деп 14 пункттен тұратын айып тағылған. Оның 8-і облыс әкімінің құзыретіне жатады. Оған басшы өзі жауап береді деп ойлаймын. Ал 6-ы тікелей Орал қаласы әкімдігінің құзыретіне кіреді. Осылай деген қала әкімінің орынбасары архитектура және жер мәселесіне жауап тұлға ретінде өз пікірін білдірді. Основной пункт обвинения господина Базарбек. Қазіргі уақытта Орал қаласының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотында Кублей жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қала әкімдігіне берген талабы қаралуда. Осы жағдайды ескере отырып, мен жанжал тараптарының бірінің өкілі екенімді ескере отырып, бүгін осы мәселе бойынша өз пікірімді айтуға, оған түсініктеме беруге және құқықтық баға беруге құқығым жоқ. Өз пікірімді білдіре отырып, Базарбек мырза жариялаған жазба қоғамдық пікірге және сот шешіміне қысым көрсету деп санаймын. Өйткені қазіргі уақытта іс бойынша сотта жарыс сөздер жүруде. Бірақ ең бастысы қала әкімдігі, облыс әкімдігі халықты жұмыспен қамтамасыз ететін, өңір бюджетіне үнемі салық төлейтін және өңірдің оң имиджін қолдайтын өндірістік кәсіпорын ретінде Кублей зауытын сақтауға әрқашан мүдделі болып қала береді. Қала әкімінің орынбасары заңгердің Есқалиевтің тұсында Ерменов элиталық коттедждер орналасқан рекреациялық аймақтан және әкім резиденциясына жақын орналасқан жерді алды деген айып негізсіз деп мәлімдеді. Бұл учаске 2005 жылдың 17 тамызында акционерлік қоғамның біріне берілген. Жер әлеуметтік сипаттағы кәсіпорындары бар тұрғын үй коттедждер кешенін салуға арналған. Аталған учаске қолдан қолға басқа кәсіпкерлерге сатылған. Солардың бірінен жеке кәсіпкер Ерменов 2020 жылы сатып алған. Сонымен қатар Бақытжан Базарбек Киров атындағы саябақтың жанында орналасқан рекреациялық аумаққа көп пәтерлі тұрғын үйлер салу үшін облыс орталығының бас жоспары заңсыз ауыстырылды деп айып тақты. ЖК парковый, который расположен. Нақтырақ айтсам, әңгіме Киров атындағы саябақ жанындағы тұрғын үй кешені туралы. 2009 жылы бас жоспарды әзірлеу басталған кезде аталған аумақта Зеленстрой және Орал сусын кәсіпорындарының өндірістік учаскелері, сондай-ақ қазқабатты үй құрылысы қарастырылған. Орал сусын кәсіпорының жер телімі жеке кәсіпкер Ткалунға тиесілі болған. 2014 жылғы 5 желтоқсанда Орал қаласы әкімдігінің қаулысымен учаскенің нысаналы мақсаты көпқабатты тұрғын үйлерді салу және оларға қызмет көрсету болып өзгертілді. Содан кейін архитектуралық жоба тапсырма дайындалды. Эскиздік жоба келісіліп, құрылысқа рұқсат берілді. Қазіргі қолданыстағы бас жоспар 2014 жылдың 19 желтоқсанында үкіметтің қаулысымен бекітілді. Сонымен қатар заңгер өз жазбасында облыс және қала прокуратурасының Кублей ісіндегі заң бұзушылықтарды жою туралы шешіміне қарамастан прокурордың актісі жауапсыз қалып отырғандығын айтқан. Предписание со стороны прокуратуры. Прокуратураның заң бұзушылықтарды жою туралы барлық ұсыныстарына негізделген жауаптар берілді. 28-12-2020 жылғы 28 желтоқсандағы нөмірі 2799-20002А 1457 екінші сатыдағы соттың шешімін өзгерсіз қалдырған жоғары соттың шешімін қала әкімдігі толық көлемде орындады. Әкімдіктің 2019 жылғы 24 қазандағы нөмірі 2448 қаулысы, 2020 жылғы 22 мамырдағы нөмірі 836 және 2020 жылғы 23 шілдедегі нөмірі 1199 сәулет жоспарлау тапсырмаларының күші жойылды. Эскиздік жобаларды келісу және құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізу үге рұқсат қайтарып алынды. Бұл қаулылар қайтадан күшіне енгеніне қарамастан жоғары соттың шешіміне байланысты әкімдік құрылыс компаниясына архитектуралық жобалық тапсырма берген жоқ. Құрылысқа рұқсат берілмеді.
Қала әкімінің орынбасары сот шешімі қай тараптың пайдасына шешілсе де, Кублей жауапкершілік шектеулі серіктестігі әкімдік пен Ирменов жеке кәсіпкерлігі арасындағы даулы мәселенің қалай өрбігендігін айтып беретіндігін мәлімдеді. Мұндай талдау және қоғамдық талқылау осындай жағдайдың қайталанбауы үшін қажет, деді Асхат Күлбаев. Ажар Гүләлиева, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.